Ақтөбеде жергілікті құс фабрикасының өнімдері көңілге қонымды бағамен сатылуда. Тауық етін қаладағы барлық супермаркеттер мен дүкен сөрелерінен табуға болады. Көктас акционерлік қоғамына қарасты Аққұс фабрикасы жылына 1700 тонна өнім дайындайды. Кәсіпорынның алдағы жоспарлары ауқымды. Аққұс өнімдері қалалықтарға жақсы таныс. 10 жыл бұрын алғашқы өнімін шығарған фабрика бүгінде көршілдің нарығына да шықты. Цехта тауықты тұтастай және үш құрылысын бөлшектеп дайындайды. Табиғи таза өнімге сұраныс жоғары. Оның дәлелі күнделікті дүкенге түсетін өнім тез сатылып кетеді. Быстро варится курица, качественная, без всяких этих добавок. Тез піседі, дәмі де жақсы. Ешқандай қоспасыз дайындалатын өнімнің сапасы жоғары болады ғой. Әрі отандық өнімнің бағасы да арзан. Сырттан келетін өнім бағасымен әркез салыстырып қарап отырамын. Зауыт басшысының айтуынша өнімге ешқандай артық қоспалар пайдаланылмайды. Инкубатордан шыққан балапандарға дәрумендер қосылған жемсу беріледі. Мұның бәрі еттің дәмді болу үшін жасалады. Тәулігіне 8000 бас құстың еті дайындалады. Тұтынушыға тартымды болу үшін жақында сыртқы қаптамасы да жаңартылады. Германские производители нашего оборудования. Біздің жабдықтарды жеткізіп берген германдық компания инжектор деген қондырғыны ұсынған еді. Яғни тауық етінің салмағын арттыру үшін осы қондырғымен ішіне су жіберуге болады. Сонда өнім көлемі де өсетінін айтты. Алайда біз одан бас тарттық. Бұл тұтынушыны алдау ғой. Біз тек таза өнім шығарамыз. Аққұс фабрикасы Алға ауданының аумағында орналасқан. Тек облыс орталығы емес, аудан халқы да жергілікті өнімді сатып алады. Фабрикада 125 адам еңбек етеді, көбі сол маңдағы ауылдың тұрғындары. Өнім көлемін екі есеге дейін ұлғайту үшін фабрика жанында озық технологиямен жабдықталған құс соятын цех салынып жатыр. Сонымен бірге 40 мың бас тауыққа арналған үш үлкен қора тұрғызылады. Құрылыстар аяқталған кезде жұмысшылар саны артады, дейді басшылары. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбеден.